Кешір қанат, қазақтың даласы да, қаласы да су астында қалып жатыр, қайтпек керек. Жергілікті жерлерде төтенше жағдайлар жариялануда. Бүлінген үй, қоражай, шығын болған мал мүліктің өтеуі болама. Кімнен көмек, кімнен қайыр. Бүгінгі талқымыз осы. Ассаламу алейкум. Я, қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Алдымен студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Төтенше жағдайлар министрлігі төтенше жағдайларды жою департаментінің басқарма бастығы подполковник Ролан Есмағамбетов, су ресурстары және ирригация министрлігі су шаруашылығы комитетінің су қорын пайдалану және қорғау саласындағы мемлекеттік бақылау басқармасының басшысы Сәкен Әтел, экономист Ләззат Жанмолда, сондай-ақ қоғам белсендісі Марғұлан Ермағанбет. Қадірлі студия қонақтары, уақыт тауып келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Енді бүгінгі тақырып өзекті, бүгінгі тақырып елді алаңдатып отыр. Елдегі ахуал қиын екен өздеріңізде көріп отырсыздар. Даланы қойып қалаларды да су алып жатыр. Әңгімемізге кіріспе болсын, халықтың өзі әлеуметтік желілерге жүктеген видеолардан қысқаша үзінді көріп алайықшы. Енді бас ауырмаған құдай мен сіз жоқ дейді. Расымен де халықтың қазір жағдайы көріп отырсыздар. Өзге емес төтеншіліктер сіздерден алдымен сұрайықшы. Қазіргі ахуал қандай, қанша елді мекенді су басты, нақты деректер қандай. Және де енді сізден сұрайтынбыз, қазір мына деректерді айтқан кезде есеп емес, халыққа түсінікті қылып жеткізейікші. Қалай болып жатыр қазір жағдай? Енді қазіргі таңда өзіңіз көрсетіп отырсыздар, күн райының температурасын жылына байланысты және жер бетінде тонның болуына байланысты жердің қабыршығында мұз қабыршығы бар 5-6 сантиметрден. Сол себептерден далада еріген су, қар суы елді мекендерге кіріп жатыр. Міне Ақтөбе облысында жағдай, су тасқыны жағдайы шиеленіскен. Батыс Қазақстан облысында жағдай шиеленісіп тұр. Сонымен қатар Қостанай облысының Арқалық қаласының маңындағы елді мекендерде жағдайда су басу фактілері тіркелген. Ол есеп жүргізілуде, республикалық және деңгейде және облыстық деңгейде штабтар жұмыс істеп тұр. Кешеден бастап Ақмола облысының Көкшетау қаласында жағдайлар кішкене шиеленісе бастады. Өйткені Қылшақты деген өзен бар, сол өзеннің арнасынан су тасып, судың деңгейі көтеріліп, одан кейін екі күн бұрын Қоянды елді мекенінде Астананың жанында ол елді мекен ішіндегі еріген қар суларының салдарынан Абай облысында Аягөз маңында Ақсуат ауданында және бізге хабарлар келіп жатыр, қазір Көкпекті өзенінің деңгейі көтерілуі мүмкін деген ондай жағдайлар болып жатыр. Ел деңгейі бойынша қазір 18 елді мекен емес, 18 ауданда төтенше жағдай режимі жарияланды. Бұл қанша облыс егерде орташа? Ақтөбе облысы, Батыс Қазақстан облысы, Қостанай облысы. Ақтөбені айттым. Ақтөбе облысы, Батыс Қазақстан облысы, Қостанай облысы, одан кейін Абай облысы, одан кейін Көкшетау қаласы, Ақмола облысы. Ақмола облысы. Осы жерлерде 18 ауданда, енді оның ішінде қала бар. Орал қаласында, Арқалық қаласында, және Көкшетау қаласында, Ақтөбе қалаларында төтенше жағдай режимі жарияланды. Бұл енді жариялаған себебі төтенше жағдайларын өткеннен кейін халыққа ден қою қазір жұмыс жасалынып жатыр. Бірақ енді ол жағдайды бағалап, халыққа өтемақы төлеу мәселесін қарастыру үшін жан-жақты осы төтенше жағдай режимін жариялау керек, бұл міндетті атқарылатын іс. Бізбен сонымен қатар үш өңірден қателеспесем байланысқа шығу керек. Батыс Қазақстан облысы, Ақмола облысы, Целиноград ауданы және де Аягөзден. Егер де дайын болса, маған техникалық топ хабар беріп отырыңыздар.
біз енді жалғастырайық. Арамызда Сәке Мырза тұр. Енді мынау су ресурстар және ирригация министрлігі деп отырмыз ғой. Жалпы белгілі бір су үлкен деңгейде жиналған кезде сол дамба дейміз бе, су жиналатын орталық дейміз бе, сол қоймаларды бұзып кетпес үшін қандай да бір суды жіберіп отырады. Менің білуімше, иә? Егер де мен қателессем, түзеңіз. Және де қазір сіздер қаншалықты қадағалап отырсыздар? Еліміз бойынша жалпы қанша дерек бар, қанша жерде оқиға қалай болып жатыр сол төңірегінде? Бүгін күні су тасқыны алдыңғы кезеңдерде бүкіл су қоймаларда Қазгидромет берген болжамға сәйкес бос сыйымдылықтар дайындалды. Орташа сыйымдылық су тасқын кезеңе дейін үлкен су қоймаларды бізде 65%-дан 75%-ға дейін құрады. Бүгінгі күні аталған су қоймаларда қауіпсіз сыйымдылық сақталуда. Тек қана Ақтөбе облысындағы Ақтөбе су қоймасында бүгінгі күні бізде кішкене қиындау жағдай болуда. Өйткені жаңағыдай әріптесім айтып өткендей, қардың тез еруіне және жауын шашын әсерінен су қоймаға екі күн ішінде 200 миллионнан астам су келді. Ол сол су қоймадың жартысынан көп болады да. Біз ол су қойманы 57%-ға дейін төмендеткен болатынбыз. Одан төмендететін болсақ, біз суды жинамау қаупі болды. Сол себепті, иә, бүгінгі күні сол күрт келуіне байланысты біз суды, су қойманы сақтап қалу мақсатында үлкенде су тастау мәжбүр болудамыз. Арамызда енді Марғұлан Мырза тұр, енді қоғамның арасынан келіп отырған белсенді азамат ретінде сізден сұрайықшы. Қалай болғанда да жасыратын жоқ, төтеншеліктер күні-түні неше күн болды штаб құрып басы қасында жүргендеріңізге? 25-нен басталды. 24-ті бірінші күн, 25, 26, 27, 28, 5-6 күн. 5-6 күнде болды. Бұл кісілердің енді жарақ бастары жастыққа тимей шапқылап жүр. Оны көріп те біліп отырмыз. Бірақ жалпы алған кезде біз себебімен емес, салдармен күресіп жатырмыз ба? Бұл екі азамат жаңадан құрылған дербес мемлекеттік органның өкілдері. Төтенше жағдай бұрын ішкі істер министрлігінде болған. Су комитеті, су министрлігі мүлдем болмаған. Өз алдына берілген, яғни өз құзыреттері өздері шешім қабылдай береді деген сияқты. Бірақ сол мәселе, бұлар не үшін құрылған? Сол мәселені шеше алмай отыр ғой кезі байқаған кезде. Төтенше жағдай министрлігінің негізгі құзыретіне алдын алу деген бар. Алдын алудың ішінде ақпараттандыру керек. Енді видеодан көріп отырсыңыздар, енді қазір әлеуметтік желі бар ғой. Қаншама мал қырылып жатыр, қаншама халық судың астына қалып қойып жатыр қазір, елді мекендер. Неге алдын ала осы хабарландырып, болжап жасамаған? Мысалы, судың қазір өкілі, министрдің өкілдері болжам айтып тұр. Қардың қазіргі көлемінің байланысты, еруіне байланысты. Енді оны білді ғой бұл кісілер. Қардың қанша жауды, қанша көлем болды. Неге осы алдын алу шаралары болмаған? Мүмкін қазір болған шығар, арнайы ақпараттарын беріп, оқу нелері өтеді ғой сіздерде, қыстың көктемнің алдында, иә? Бірақ бұл бір мәселе бар, бізде анау ауылдың әкімдері, сол елді мекендер су басқан жері, оларда бұны құзыреттер жоқ, жалпы бюджет жоқ. Бюджеттің бәрі жоғары жаққа шоғырланған. Облыстық бюджет, иә, негізі честің бойынша. Енді төтенше жағдай жарияланып отыр, халыққа түсініктеме болу үшін. Төтенше жағдай жарияланған жерлерде бұл жерде қаражат төленеді. Енді сол қаражаттың көлемі, мүмкін сіз айта алмай шығарсыз, өйткені бұл местный жергілікті бюджеттің құзырында үлкен қаражаттар кетеді бұл жерде. Біз сіз жаңа айттыңыз, ауыл әкімдерінде құзырет жоқ дедіңіз. Сол ауылдың әкімінің өз жауапты елді мекенді су басып жататын болса, ода құзырет жоқ болатын болса, жоғарыда облыста қаражат болуынан қандай қайыр бар онда? Енді ауыл әкімі ол құзырет болмаса да бәрібір жауап. Ол бәрібір сұрайтын шығар облыстан барып, көке, бізді су басқалы жатыр, біз мынандай қам жасайық деген сияқты. Ода бюджет жоқ. Мысалы, мынау алдын алу бойынша төтенше жағдай өкілі ол ауданда, облыста болады. Ауыл әкімде ондай жоқ құзыреттер көбісі. Енді жауапкершілік мәселесі, ол бәрі жауапты болады ауыл әкімі. Бірақ құзыретте ол ақша жатыр ғой. Қазір ода ақша бөлінбейді ауыл әкіміне. Жаңағы алдын оқыту, мобилизация дейді, соны жүргізуде ондай құзырет жоқ ауыл әкімінде. Қардың мына ішкі, қазір көп жерлерде ішкі елді мекеннің қардың суынан толуынан тоже проблема болып жатыр ғой көп жерлерде.
мысалы ауыл әкіміне қазір ешқандай қаражат жоқ оны істеуге. А бір ауданда қаншама ауыл бар. Сол себептен болашақта осы құзырет мәселесін қайта қарастырған дұрыс. Иә, Ләззат хан, сізге сұрақ қоймастан бұрын бізге Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары байланысқа шыққалы тұр екен. Қосып мән-жайды білейік. Қалияр Шадиярұлы, амансыз ба, барсыз ба? Саламатсыз ба, қайырлы кеш. Иә. Бірден сұраққа көшейік. 4 ауданда төтенше жағдай жарияланды дегенді естідік. Қанша адам қауіпсіз жерге көшірілді? Олардың ас-суы, керек-жарағы қалай қамсыздап, қаншалықты қамтып жатырсыздар? Қаншалықты қамқарекет жасалып жатыр? Облыста бізде деген қазіргі таңда жағдай әлі күрделі. Кейбір өзендер деген деңгейі түсіп жатса, кейбір өзендердің деңгейі көтеріліп жатыр. Жалпы қала және 14 елді мекендерде 455 қазіргі уақытқа үйлер суға кетті. Басу тіркелуі бар. Төтенше жағдай кең көлемде зардап шеккен, соның ішінде 6 ауыл немесе 80% халықтың сол жаңағы су басқан ауылдарының. Енді төтенше жағдай Орал қаласы және деген 4 ауданда жарияланды. Ол Бөрлі, Қаратөбе, Сырым, Теректі. Қауіпсіз аймаққа қазіргі уақытта 1065 адам көшірілді қауіпсіз аймаққа. Бүгінгі күнге тамақтану мәселелері, ертең деген сабаққа балдардың бару мәселелері бәрі қолға алынды. Ең бастысы ел аман дейсіз ғой. Енді Қалияр мырза, таңшығыңыз жоқ, сол ең бастысы. Сізге сұрақ. Көпшіліктің көкейіндегі сауалды қояйын. Енді су басу қаупі болуы мүмкін дейтін сіздерді алдын ала болжаммен қамқарекет жасалды ма? Бұл бірінші сұрағымыз. Екінші сұрақ, жалпы осындай қамқарекетке деп қаражат бөлінген шығар бюджеттен? Енді деген болжам жасалды ма дегенде, бізде деген жыл сайын ол деген міндетті түрде деген мына қауіпсіздік мәселесіне, соның ішінде су тасқын мәселесіне іс-шаралар жоспар жасақталады, бақылауға алынады. Әрине жасалды, біраз жұмыстар жасалды, бірақ кешегі деген болған су тасқынның себебі ол мүлдем кішкене басқаша болды бізде деген. Ол деген біріншіден деген күрделенуі ол нормадан жоғары гидрометеорологиялық көрсеткіштерін әсер етті. Яғни сіздердің болжамдарыңыздан да асып түсіп отыр ма сонда? Дайындықтарыңыздан да? Жоқ, түсіндірейін. Топырақтың күзгі ылғалдығы ол бір. Екіншіден деген ауа температура күрт көтеріліп жаңбыр жауды ғой. Жаңбырдың мөлшері бір айлық көрсеткіштің 2 мөлшерін жауды. 2 мөлшерін. Мысалы деген бізде деген бір айлық көрсеткіш 20-25 миллиметр болса, ол сол күн деген 20 миллиметрға шейін жетті. Сол күн бір тәулікте. Ол әрине үлкен әсер етті. Неге десеңіз, жер тон, суға су жерге сінбейді. Бәріне деген далада деген тек жаңағы елді мекендерді қызылсу ғой. Енді халықты алаңдатып отырған дүние, Қалияр Шадиярұлы, мына төтенше жағдай жарияланды дедіңіз, белгілі бір дүние мүлкі басқасына зардап келген азаматтардың алдағы уақытта енді осы бетін қайтарғаннан кейін қызыл судың өтемақы, басқа да шаруалар жоспарда бар болар. Ол кісілерге не айтасыз? Қандай басып айтасыз? Төтенше жағдай не үшін жарияланады? Біріншіден деген осы зардап шеккен адамдарға көмек көрсету, сол қаржы бөлу. Бірінші кезекте сол пәтер мәселелері, екінші кезекте жаңағы мүлік мәселелері ғой. Қазір деген төтенше жағдай жарияланып, комиссиялар барлық аумақта құрылды. Енді олардың жұмыстары сол түгендеу мәселелері бәрінің. Малы бар, жаны бар, мүлкі бар деген сияқты, соның бәрін түгендеу мәселелері. Иә, батыстағы ағайынға сабырлық және де сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Қазір оңай болып жатпағаны анық. Дегенмен де осыны аман есен еңсеріп, ертеңгі күні қандай да бір мал мүлкі бұзылған азаматтар болса, оның есебі болар деп үміттенеміз. Сәттілік. Рахмет сіздерге байланысқа шыққандарыңыз. Рахмет. Иә. Енді арамызда экономист Ләззат ханым тұр. Енді расымен де көпшілікті алаңдатып отырған сұраққа бүгін премьер-министр Бектенов те жауап берді. Қандай да бір залал келген болса, онда ше үкіметтің былайша айтқанда көзқарасынан тыс қалмайды деп. Бұл да бір көңілге медеу. Бірақ есеп, қисап төменнен жоғарыға дұрыс берілу керек. Әрине. Енді жалпы осы жағдайға келетін болсақ, бұл бүгін немесе бір 2-3 жыл ғана қайталанып отырған жағдай емес қой. 30 жылдан бері біздің еліміздің әр аумақтарында осы жағдайлар, су басу, оның үстінде жаңағы аяқ астынан келетін табиғи жағдай дейтіндей жағдай емес. Өйткен себебі қардың көп түскенін мысалға метеорологтар береді. Судың да жауын шашының мөлшерін
егер бірнеше жаңағы осындай министрліктер бірігіп жұмыс жасайтын болса, осының бәрі белгілі жағдай. Ал ол елдің қазір осы айтып отырған жаңағы Бектенов мырзаның халыққа көмек болады, қаржылай, оның үстінде мал қырылып жатыр, қанша үйлердің барлығын қалыпқа келтіру, ол мемлекетке үлкен қаржы. Яғни қосымша жоспарланбаған қаржыдан, осыдан басқа бір жаңағы қажетті жоспардан бөлінетін қаржының есебін неге осыны алдын ала, осы шараларды алдын алуға, халықты осындай зардап шегуге дейінгі амалдарға жұмсамасқа. Осы сұрақты Ролан Мырза қойыңызшы. Ролан Мырза, қаншалықты сіздер жаңағы Қазгидромет, я болмаса басқа да бақылау, бағдар, я болмаса не дейміз, прогноз беретін орталықтармен байланыстысыздар тығыз? Әрине. Әзіз ханым айтып отыр, алдын алу үшін бір қақ. Тығыз өзара байланыс орнатылған. Мына гидробюллетен дейді. Гидробюллетеннің ең бірінші шыққан кезі, бірінші ақпанда берген, сол жерде жазылған осы қардың мөлшері қандай болатын. Және ол жерде метеорологиялық станциялардың мәліметіне сәйкес, бір күннің ішінде бір айлық және екі айлық нормадан артық жауын шашын болады деп ескерту берілген. Ондай ескерту бар. Ол енді наурыздың басында да келді. Біз енді ол ескертуді дабыл қағып, бар жерге жеткізіп, осылай болып жатыр деп енді біз үйлестіруші орган болғандықтан айттық, жеткіздік. Бірақ енді амалы нешік алыста жатқан елді мекендерде қандай әрекет қылса да, ана өзіңіз көріп отырсыз ғой, қандай келген судың мөлшерін көрдіңіз ғой. Ана жерде каналдың өтетін су емес, ана жақта таситын бір үлкен деңгейде су келді. Біз биылғы жаңа облыс әкімінің орынбасарына айтып отқан сөзінің жаны бар. Осы судың табиғи сипаты көп болып тұр негізі. Яғни ол кісі айтып отыр, бізде енді бюджет бөлінді, қолымыздан келгенше қам керек жасадық, бірақтағы ауа райының күрт өзгеруі мен жаңбырдың еселеп жауы біздің жоспарымыздың былайша айтқан кезде күлталқан шығарды дей ма сонда? Иә, негізгі жоқ, сонда бұл жерде қазір кешіріңіздер, сөздеріңізді бөлейін. Мына судың қорының жиналатын бұл жерде жаңағы өзінің бір белгілі несі бар, қоймасы бар, иә. Сол қойманы, мысалға енді жауын шашын көп болды, ол тез аяқ астынан күн жылып кететіні белгілі болды. Енді соған осы қаражатты бөліп, неге сол қойманы алдын ала дайындамайды? Халықты бұл кісі жаңа әкімнің сөз орынбасарының сөзін естідік қой, халыққа хабар берілді деді, қаржы да бөлінген екен. Бірақ ол жерде жаңағы халыққа хабар бергеннен көрі, бірінші осының жаңағы салдарымен күресу, ол алдын ала уже осындай болады деп халыққа беріп тұр. А бұл жерде себебін болдырмаудың себебіне жұмыс жасалмаған сияқты. Өйткен себебі енді ол белгілі ғой енді. Бүгін ертең кеше арғыны болып жатқан жағдай болатын болса, аяқ астынан бәрі есінен танып ештеңе білмей қалып жатса, онда басқа әңгіме. Ал мына жерде бұл жылда-жылда 30 жылдан бері жаңалықты қосатын болсаң, осы әңгіме қай, біресе ана елді мекенде, біресе осыған бір амал жасайтын уақыт келді ғой. Қаншама қаржыны қазір бөледі, ал сол қаржыны неге осындай жағдайларға судың жиналатын қоймасын, анау халыққа ертең ол жоғарыдан бөлінген қаржы діттеген жерге жете ма? Ол талан-таражға түсіп, тағы да осылай басқа жақ, осындай тағы келесі жылы тағы тұрмаймыз ба осы мәселе? Ләззат ханым, осы ретте бізге Ақмола облысы Целиноград ауданының әкімі Бақытбек Оспанбеков мырза байланысқа шығуға дайын дейді. Бақытбек мырза, кеш жарық, бізді естіп тұрсыз ба? Бақытбек мырза, естіп тұрсыз ба бізді? Ар жақтағы ағайынға тыныш деп айтып болсаңыз, бізбен байланысқа шығыңыз. Барсыз ба, Бақытбек мырза? Целиноград ауданының әкімінің орынбасары Жээнбеков Ерік Қуантайұлы. Аха, орынбасары шығып отыр, ей? Жақсы, жақсы, бәрекелді. Енді мынадай сұрақ, елді мекендерден жалпы мынау тек қана қаланы ғана емес, даланы ғана емес, қаланы да, елді мекендерді де су басып жатқан өзіміз көріп отырмыз. Енді біздің көкейіміздегі сауал, көпшіліктің көкейіндегі сауал. Жалпы елді мекендерден қарды шығаруға тендерден ақша бөліне ме? Бөлінетін болса, қанша қаражат игерілді, қанша қар шығарылды, және де үйлерге су кіруінің себебі неде болып тұр? Сөйлей беріңіз, естіп тұрсаңыз. Енді бәріңізге белгілі, бүгін күнде ауданда су тасқыны кезеңі басталғаннан бері тәулік бойы жұмыс істейтін су тасқынына қарсы штаб ұйымдастырылды Целиноград ауданында. Телефоны 30-186 және 109 деген колл-центрі орталығы қазіргі уақытта ресми түрде жұмыс істеп жатыр. Бұл
бірінші. Екіншіден, жалпы алғанда бүгін күні біздің ауылдардан 327 мың текше метр еріген топан су сорылып алынды. Бұдан басқа мыңнан артық астам қапшықтар төселіп, және ұзындығы 2,5 мың метр арықтар тазартылды. Барлығына күл сеуіп тастаған боқтықтарды салған, там төрді бұтағы атқоды деп соларды салып тастаған, соны қазір тазартылды. Ресми түрде 470 мың текше метрден астам қар шығарылды. Енді қар шығарылды деп айтып жатырсыздар ғой. Осыған дейін де ол қарды шығару жұмыстары жүргізілген шығар. Жиып теріп көктемге дейін жинап қойған жоқсыздар ғой бұл нәрсені. Дұрыс қой, иә? Бізде осы аудан бойынша мынау бюджет, мынау мемлекеттік бюджет, біздің аудандық бюджетіміз бойынша қар шығаруға 300 миллион теңге Целиноград ауданы бойынша қаражат бөлінді. Соның ішінде бұдан басқа арнайы техниканы жалдау қызметтеріне 7,5 миллион қаражат бөлінді. Жанар жағар май, бензин, соның барлығына қаражат бөлінген екен, жанар жағармай бөлінген екен, техника бар екен. Ал енді қардың өзі шығарылып болды ма, жоқ әлде қауіп бар ма? Жоқ, енді қазіргі уақытта енді осы топан су осы ерігені осы 26 наурыздан ғана басталды ғой. Енді сол жаңағы қардың еруіне байланысты қазіргі біздің Целиноград ауданы бойынша біздің Целиноград ауданында 48 елді мекен бар. Соның ішінде қазіргі уақытта 8 ғана елді мекенін топан су көшелерін басқанын қазіргі уақытта ресми түрде ақпарат бар. Ол 8 елді мекенді айтып өтсек, Қоянды, Қараөткел ауылы, Қаражар ауылы, Талапкер, Қажымыққан, Абырай Алтынсарин ауылы, Арайлы, Төңкеріс, 8 елді мекені осы көшелерін су басқан орын алғанын біз ресми түрде хабарлаймыз. Енді Қояндыдағы ағайын айтып жатыр, үйіміз бүлінді, басқа да деген сияқты, ол азаматтармен қаншалық жұмыс атқарып жатырсыздар, тіркеп жатырсыздар ма, келіп жатқан шағымдарды? Жоқ, бүгінгі күнде ресми түрде бізде Қоянды ауылы жөнінде, Қоянды ауылында 3 жеке үй және 2 уақытша тұрғын үй құрылысы су астында қалған. Түсінікті. Бұл бір. Енді жаңағы енді Қоянды ауылдарының тұрғындары алаңдауы мүмкін ғой, суға кетті, басқа ауылдардың адамдары алаңдауы мүмкін. Сондықтан да оның әдейі бөлек ережелері бар. Қазіргі уақытта аудандық комиссия жұмыс істеп жатыр. Комиссияның жұмыс істеуінде құрамында аудандық әкімшіліктің өкілі, ауыл әкімшілігінің өкілі, тәуелсіз маман, то есть независимый специалист. Содан кейін жаңағы төтенше жағдай бөлімінің азаматы қызметкері. Комиссия құрылған екен, жұмыс жасалып жатыр екен. Олай болса, сіздердің істеріңізге сәттілік тілейміз. Қалай болғанда да халықтың жалпы қазір көңілі елең алаң. Сіздер осы жұмыстарды осы көктемгі су тасқынынан аман есен алып шығасыздар деген үміт бар, және де елдің аманаты мойындарыңызда. Рахмет қосылғаныңызға. Енді қазір жұмыс қауырт жүріп жатыр. Мынау Абай облысы, Ақсуат және Аягөз аудандарында төтенше жағдай жарияланған төңірегінде біз айттық. Енді тұрғындардың айтқанына сенсек, көмек келіп жатыр. Мұны мен емес, халықтың өзі айтсын. Пікірін беріңіздерші экранға. Мына тосын апат қой бұл енді. Халқымыз аман болсын бәрінен де. Жеке басты аналық артынан рахмет айтам бәрлеріңізге. Үлкен Ақсу облысының әкіміне рахмет айтам. Ана вертолет жіберіп халық үшін. Кеше бізде 8-де үйден шығу туралы ескертілу жасалды. Барлықтарымыз шығып үйден осылай туған туысқандарымыздың үйіне кеттік. Автобустар келді, көмектер келді. Біздің өзен жақтарға құмдар апарылып, бәрі орнына судың алдын тоқтатуын бәрін алдын алды. Міне,
жұмыстар да жасалып жатыр. Енді ізін сала бізге көктем 2024 командалық штаб оқу-жаттығулары төңірегіндегі деректі беріңіздерші, графиканы. Көктем 2024 дейтін қателеспесем, я, Ролан Мырза? Шаралар өтті, су тасқынына қарсы шаралар. 48,2 километр бөгендер нығайтылды дейді. 7688 су өткізгіш тазартылды. 3063 каналдар мен арықтар тазартылды. 300 мың тонна инертті материал әзірленді. 8 миллион 400 мың тонна қар шығарылды дейді. Былай қарасақ, жұмыс жасалып жатыр, шаруалар бар, бірақ дегенмен де Бектенов Мырза, премьер-министр, өткендегі жиында айтты, төтенше жағдайлар министрлігінде жыл сайын республика көлемінде командалық жаттығулар жұмыстар жүргізіледі. Барлық аймақтарда су тасқынына толық дайын екенін баяндайды. Нәтижесінде су басқан елді мекендер, бүлінген инфрақұрылым нысандар және зардап шеккен халық дейді. Премьер-министрдің тапсырмасы орындалды. Республикалық команда штаб формальды түрде жүргізіледі дейді. Команда штабтық жаттығуды түбегейлі қарастырып, өзгерттік. Оны біз келесі жылдан бастап, енді биыл өткізіп қойдық қой. Өткізіп қойған қаражат бөлінді, өткізілді барлық жерлерде. Енді биыл осы уақытта қазір біз ұсыныс енгіздік. Ұсынысымызды қолдады үкімет. Біз былайынан оңтүстік өңірлерде бөлік уақытта солтүстік өңірлерде, орталық солтүстік өңірлерде басқа уақытта өткізейік деп ұсыныс бердік. Өйткені біз ақпан айының 7-сі, 8-і өткіздік қой. Ол кезде енді оңтүстік өңірлерде осы су тасқынына қарсы іс-әрекеттерді істейтін уақыты дәл келдік. Бірақ енді солтүстік өңірлерде қар шығару шығарды, тазаланды. Бірақ артынан өздеріңіз көрдіңіздер, оны ақпан айының аяқ жағында боран соқты, қар жауды. Яғни жаттығы жүргізілді деп айта аламыз. Қам қаракет жасалды деп айта аламыз. Бірақ ауа райы ма бізде сонда? Жоқ, бұл жерде қосбүйректен қысқан. Қосбүйректен қысқан форматты өзгертіңдер деп тапсырма берілді. Осы өңірлерді біз екі принциппен бөлдік: оңтүстік, солтүстік деп. Енді ертерек бір ай бұрын біз келесі жылы бір ай бұрын уақыт береміз, бір ай жергілікті атқарушы органдарға, мемлекеттік мекемелерге. Одан кейін бір ай өткеннен кейін сол мысалы оңтүстік өңірлерде ақпан айының ортасында, солтүстік өңірлерде ақпан айының аяғында тексеру жұмыстары болады. Сол жерде мәселе қарастырылатын деп өзгеріс енгізілдік. Енді Марғұлан Мырза, айтып отырмыз ғой, жаттығу жұмыстары, басқа да шаруалар жасалып жатыр дедік, судың бір жағынан басып жатқанын көріп отырмыз, мына жақтан қам қаракет жасалып жатыр, төтеншіліктерге де енді өкпе жоқ, жаңа көріп отырсыздар, қолдан келгенше көмектесіп жатыр. Ол міндеттер ғой, негізгі міндеттер, жұмыстар, оған шара жоқ, жұмыстарын қолдан келгенше атқарып шартқылап жатыр. Енді менің сұрағым мынау ғой, өңірдегі атқарушы облыс әкімдері, өңірдің басшылары. Әрбір деңгейін өз өңіріне өзі былайша айтқанда басымен жауап беру керек қой. Қам қаракет. Ертеңгі мысалға біз су басты басқа десе төтеншіліктерге барады, төтеншіліктер сіздеріне. Бірақ айналып келген кезде, егер де мен өтірік айтсам, сіз түзеңіз. Сол өңірдегі төтенше жағдайлар департаментінің қам қарекеті, техникалық жабдықталуы, басқасы министрліктен емес, өңірден ғой. Республикалық бюджеттен де бөлінеді, бірақ негізгісі жергілікті атқарушы органдар бөледі. Жергілікті атқарушы органдар, атқамінерлер қаншалықты мысалға қам қаракет жасалынады деп ойлайсыз? Сіз сол енді есеп бойынша ол бұл кісілер жалпы бізде төтенше жағдайдың екі үлкен мәселесі ол жылы су тасқыны мен жаздағы өрт қой, мен ойымша. Бірақ су тасқыны енді бәрі айтатынымыз жаңағы климаттың өзгеруі, оны біз білеміз. Әлемдік климат ол өзге тоқтамайтын процесс. Жылынуы, қардың осы жолда сондай жағдай болып тұрған. Енді бізде мәселе болашақта осыдан болмайтындай алдын алу шаралары. Қайтпек керек енді ол үшін? Жауапкершілік бәріне жүктелген. Ол республиканский болсын, жергілікті атқарушы билік, бәрінде жауапкершілік бар. Енді қараңыздар, төтенше жағдайда құзыретінде осы мәселе болғанымен, мынау қазір бізде су қоймалары, дамбылар бар ғой. Мен қателеспесем, сіздердің нелеріңізге кірмейді ғой. Ол жергілікті биліктің балансындағы жаңа инфрақұрылымдар. Ең үлкен қауіп-қатер осы жерден келеді бізге. Мысалы, олардың қабылдануы жыл сайынғы есепті жергілікті биліктің жаңа департаменттері беру керек. Жаңа мен қателеспесем, ЖКХ жаңа құрылыс па солардың не балансында. Әр елді мекенде өзі дамбалар бар. Мәселе осы жерде. Біз мынау кішігірім ғой енді, кішкентай ауылды елді мекендер ғой.
су басып атқан. Ертең үлкен қалаларда басып кетуі мүмкін. Үлкен аудан басып қалады. Яғни бұл жағдайды не істеу керек дейсіз? Есеп дұрыс берілу керек, қисап дұрыс жасалу керек пе сонда? Мәселе тиісті жауапкершілікті алу және бұл жерде жемқорлық фактілері де бар. Жаңағы ақпаратты дұрыс бермеу, жалған беру деген сияқты мысал. Біз жаңа дамбылар 100% дайын деуі мүмкін. Ал оны кім жасайды? Сол мамандар жасайды. Бұл жерде жемқорлық мәселелер көп болуы мүмкін. Біз енді эпицентр мен байланысқа шығайық. Абай облысының Бозай ауылын өздеріңізбен жаңадан әңгіме арасында айттық қой. Бозай ауылымен байланысқа шығайық. Және де Дәулет мырза бар ма екен? Саламатсыздар ма? Бармын, бармын. Аха, амансыз ба? Қал жағдайларыңыз қалай? Мал жан аман ба? Қазір қандай шаралар қолға алынып жатыр? Енді сол жағдайдың ортасында отырғаннан кейін өз аузыңыздан естейік. Бірақ қысқа да нұсқа жеткізсеңіз бізге де. Мал шығыны бар ма? Жақсы, рахмет. Бізде қазіргі таңда 30 бас сиыр суға ағып кетті, 15 бас жылқы кетті. Мал жағынан қалған басқа шығын жоқ. Ал мынау қаншалықты қамқорлық жасалып жатыр? Қаншалықты көмек көріп жатсыздар? Көмек жағына міне аудан әкімшілігіне көп рахмет. Қанат Серікханұлы бастатқан аудан әкімшілігі, міне Мамыр су әкімшілігі барлығы көмектерін қолын созып жатыр. Қазіргі таңда бүгін міне күні бойы қайықпен продукты тасып берді біз жаққа қарай. Біздің жақтан қабылдап алып, мектепке әкеліп комиссия құрып, бүкіл халыққа теңдей бөліп бердік бүгін таңда. Көпір бұзылды деп естідік. Соның кесірінен азық-түлік жеткізуде қиындықтар бар деді. Қазір бұл мәселе қалай шешіліп жатыр? Сол мәселені қайықпен тасып берді азық-түлікті бүгін. Бүгін таңда міне бүгін кешке дейін азық-түлік тасып берді. Біз халыққа қолымыз таратып бердік. Жақсы, ол жағына мәселе жоқ. Балонға дейін әкеп бердік. Аудан әкімшілігіне көп рахмет. Азаматтарға, Аягөз ауданының азаматтары, мешіт Аягөз ауданының, Мамырсу ауылының мешіті, Мамырсу ауылының жастары, мәслихат төрағасы Арқат Әлімғазұлына барлығына көп рахмет. Жақсы, Дәулет мырза. Иә, байланысқа шыққаныңызға рахмет. Елге дұғай сәлем айтыңыз. Барша халық сіздермен бірге және де көріп отырмыз. Барша тілектеспіз. Енді шаруалар оңынан болады деп ойлаймыз. Бүгін сауалнама жүргізген едік. Экранға беріңіздер сауалнаманы. Уақытымыз да бізге берілген аяқталып қалыпты. Және де біз көпшіліктен мына сұрақты қойдық. Биылғы жойқын су тасқынына не себеп деп? Жер ерте тоң болып қатып қалды дегенге 17%, алдын алу шаралар жасалмаған 37%, қар уақытында тазаланбады 33%, жауын шашын көп жауды дегенге 13% азаматтар дауыс берген екен. Қалай болғанда да бұның біреуін алып тастай алмаймыз, барлығы мұның ішінде тікелей осы шаруаға қатысы бар. Арамызда тұрған экономист Ләззат Жамолда ханым халыққа өтемақы дұрыс берілсін, есеп қисап дұрыс берілсін деген алға тартып отыр. Марғұлан мырза, қалай болғанда да атқарушы биліктегі азаматтардың жауапкершілігін күшейту керек деген мәселені ортаға салды. Су ресурстары министрі Сәкен мырза, сіздер де қазір мына су қоймаларының жұмысын қадағалауда ұстайтын шығарсыздар, ұстауға міндеттісіздер және де бұл ұсталады деп ойлаймыз. Және Рола мырза, енді сіздерге істеріңізге сәттілік тілейміз. Міне 5-6 күнге кетті, жұмыс көп екені біз көріп біліп отырмыз. Және де ең бастысы сөз соңында айтқымыз келетіні, бүгін не болып жатқаны төңірегінде біз бір шолдық. Алдағы уақытта бұл мәселелерге жеке-жеке тағы да тоқталамыз. Себебі бүгін Олжас Бектенов үкімет басшысы жуырда елдің бас прокурорымен кездесіп, көктемгі тасқынның салдарымен күресте салғырттық танытқандар бойынша тергеу жүргізу мүмкіндігін талқылапты. Бұл дегеніміз ертең біраз шенді шекпені жауапқа тартылады деген сөз бе? Жалпы елді мекендерді су басу уақытында жауаптылар қаншалықты қамқорлық жасады? Ең бастысы салғырттық болды ма? Болса кімдер салғырттық жасады? Халықтың шаруасы, халықтың көз жасы, халықтың мал мүлкіне кім жауапты? Сұрақ көп. Алдағы уақытта премьер-министр айтқанда жауап табылатын шығар деп ойлаймыз. Әзірге осы. Құрметті спикерлер, келгендеріңізге рахмет.